Синай түбегінде құлаған ресейлік ұшақтың бортында қолдан жасалған жарылғыш іске қосылған. Апатқа сол себеп. Бұл туралы Ресейдің федералдық қауіпсіздік қызметінің директоры Александр Бортников хабарлап отыр. Жарылғыштың күші тротил эквивалентімен 1,5 келіге жеткен. Әугемесінің сынықтарында шетелде жасалған жарылғыштардың бөлшектері де табылған. Ресей Федерациясының президенті Владимир Путин лаңкестікті ұйымдастырған қаскүнемдердің барлығы тиісті жазасын тартады дегенді айтты. Еске сала кетсек, 31 қазанда Мысырда Шарм-эль-Шейх әуежайынан Санкт-Петербургке бет алған ресейлік ұшақ апатқа ұшырап, салдарынан бортындағы 224 адамның барлығы көз жұмған болатын.